Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев Түркістан қаласында биыл пайдалануға берілетін тұрғын үй құрылысы нысандарын аралап сапасын тексерді. Бүгінде шаһардың әкімшілік іскерлік орталығы аумағында 7 қабатты 14 тұрғын үйдің, 12 қабатты 40 тұрғын үйдің және Батыс Қытай Батыс Еуропа тасжолының бойында 7 қабатты 10 тұрғын үй бой көтерген. Көп қабатты үйлердің құрылысы 2 ауысымда жүргізілуде. Бұған қоса, қазіргі таңда әкімшілік іскерлік орталықтың аумағынан жеке құрылыс компаниясы өз қаражаты есебінен 12 қабатты 32 тұрғын үйдің құрылысын жүргізуде, жыл соңына дейін 12 тұрғын үй тапсырылмақ. Жалпы құрылысқа 600-ден астам жұмысшы тартылған. Облыс әкімі сала басшылары мен мердігер компаниялардың қожайындарымен кездесті. Жұмыстың баяу жүріп жатқанын айтып өткен аймақ басшысы жұмысты ширатып, құрылысты уақытылы аяқтауды тапсырды. Бұл ретте техникалық қадағалаушы мекемеге ескерту хаттар жолданып, өндірістік кеседен артта қалып қойған бір қатар мердігер мекемелерге айыппұлдар салынған. Жауаптылар жұмыс қолының тапшылығы мен қағазбастылықтың қолбайлау болатынын алға тартты. Мердігер мекемелер тарапынан тұрғын үй қабаттарының колонналарын көтеру, қабатаралық жабындарының арматурасын тоқу, бетонын құю жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаңа пәтерлерді өз көзімен көріп пысықтаған облыс басшысы құрылыс компанияларының басшыларына үй құрылысын мерзімінде аяқтауды ескертіп, сапасына және инфрақұрылымдық жүйесі тұтынуға сақадай сай болу керектігін қадап айтты.